Армысыздар, ТДК 42 арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар студияда Айдос Мәлігұлы. Алдымен аңдатпа. Елімізде сот ісін прокурорлардың қатысуынсыз өткізу ұсынылып отыр. Орал қаласында 4 баланың анасын қағып кеткен экс-полицияға қатысты сот үкімі шықты. Орал қаласы Сарыарқа ауданының тұрғындары балаларымызды мектепке жібермейміз деп шу шығарды. Елімізде сот ісін прокурорлардың қатысуынсыз өткізу ұсынылып отыр. Бұл жайында әкімшілік кодекс туралы жаңа заң жобасында жазылған. Парламент мәжілісінің талқылауына түскен жобада әкімшілік істерді прокурорлардың қатысуынсыз қарау енгізілген. Дегенмен қадағалаушы орган салық, кеден және антимонополия істері бойынша сотқа қатысады. Яғни бюджет қаражатын қорғауда прокурордың болуы міндетті. Заңгерлердің айтуынша, әкімшілік істерді қарауда азамат екі бірдей мемлекеттік органға қарсы шығуға мәжбүр. Оған қоса прокурордың қатысуы да жағдайды қиындатады. Дамыған елдерде әкімшілік істер бойынша сот отырысы прокурордың қатысуынсыз өтеді, ал Қазақстанда баяғы жартас сол жартас. Депутаттардың айтуынша азаматтық істерді қарауда прокурордың сот залында отыруының өзі кеңес дәуірінен қалып қойған ескі үрдіс. Бүгінде сот әділдігіне жүгінгендер саны артып отыр. Кез келген дауламай сот залында шешіледі. Тіпті прокурорлардың өзі істің көптігінен дайын қағазды оқып үлгермей жатады. Бірқатар Еуропа және басқа да елдердің заңдарында прокурордың қатысуы мүлдем көзделмеген әкімшілік процеске. Әкімшілік процеске прокурордың қатысуы қаншалықты орынды, осыны айтып берсеңіздер. Прокурорлар болса қолдағы биліктен айырылғысы келмейтін сияқты. Мы всегда защищаем интересы государства, к примеру, только за... Біз әрқашан мемлекеттің мүддесін қорғаймыз. 2017-19 жылдары салық дауы бойынша 114 шағым қанағаттандырылды. Оның 95 ісі бойынша 20 миллиард теңгені прокуратура қорғап алды. Ал салықшылар болса, қызығушылық танытқан да жоқ. Прокурордың сот ісіне қатысуы мемлекеттің мүддесін қорғау үшін қажет. Ал судьялардың айтуынша сот ісі барысында азаматтарға мемлекеттік органмен және прокурорлармен текетіресуге тура келеді. Азаматтық процесте сот алдында дәлелін жеткізе алғандар жеңіске жетеді, сондықтан азаматтар дұрыс бола тұра жеңіс тауып жатады. Батыс елдерінде тіпті Әзірбайжанда әкімшілік істер бойынша сот отырысына прокурор қатыспайды. Бізде қадағалаушы органсыз сот отырысын елестету мүмкін емес. Қай сұрақтарда прокурор қатысу керек? Мысалы, батыста елдердің тәжірибесін алсақ, оларды мынау азаматтық сұрақтар қараған кезде сотта прокурорлар қатыспайды. Мүлде қатыспайды. Бізде қазір өздеріңізде нагрузка ретінде прокурорлар қандай? Өткен жылда, 19 жылда прокурорлар 24 мың іске қатысқан, азамат іске қатысқан. 24 мың? 24 мың, да. Жалпы бір сотта, бір залдан екінші залға жүгіріп барып, қолтасында несін ісін алып, дайындалған қағазды оқып бергенінде ол да дұрыс емес шығар. Ондай да болады. Бір жағынан бағанағына айттым ғой, осы кодексін қабылдай отырып, азамат пен мемлекеттің қарым қатынасын теңестірдік. Сондықтан екінші оқылымның алдында ол тізімді қарап шығуымыз керек. Әрине бас прокуратурамен бірге. Көптеген дамыған елдерде сот шешімінің 95% азаматтардың мүддесіне қарай шешіліп жатады. Ал біздің елде прокурорлар болса, өз дәлелін растап, азаматтарды кінәлі қып шығаруды басты міндет қылып алған. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Орал қаласында 4 баланың анасын қағып кеткен экс-полицияға қатысты сот үкімі шықты. Қылмыстық істі қараған Орал қалалық қылмыстық соты бұрынғы тәртіп сақшысын айыпты деп танып, 5 жылға бас бостандығынан айыру туралы үкімді оқыды. Бұдан бөлек полиция департаментіне арнайы қаулы шығарды. Сот отырысына қатысып келген арна тілшісі тақырыпты тарқатады. Орал қалалық қылмыстық сотының судьясы Айжан Мырзалы 4 баланың анасын қағып кеткен Медет Рахателевке қатысты үкімді оқыды. Бірнеше айға созылған қылмыстық істі қараған судья Медет Рахателевті айыпты деп танып, 5 жылға бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады. 5 жылға көлік құралын жүргізу құқығынан айырып, 5 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Рахаділов жазасын қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі барынша төмен мекемесінде өтесін. Рахаділовқа қылмыстық
қатысты қолданған күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы өзгеріссіз қалдырылсын. Медет Арахаделов 2019 жылдың 7 желтоқсанында Жаңғырхан көшесінде әйел адамды қағып кетіп, зардап шегуші жарақаттан аурухана төсегінде көз жұмған болатын. Марқұмның артында 4 баласы жетім қалды. Үкімді естіген әйелдің туыстары мен жолдасы мұндай шешім күтпегендерін айтты. Дәл қазір не ойларымды да, не айтарымды да білмей тұрмын, деді 4 баланың әкесі Серікбек Тұрған. Жеңілдетілген түрі сол әбзетін солай тиіс болды екен. Соның үлгі жеңілдетілген деген енді не ғой, қалай поселение. Әйелдің өліміне себепші болған экс-полицей Медет Рахаделов 5 жылға бас бостандығынан айырылды. Және 5 жылға дейін көлік жүргізу құқығынан айырылды. Үкімді оқыған судья Айжан Мырзалы айыпталушыға үкім шығарарда ескі қолданыстағы заң жобасына сүйенгенін айтты. Себебі оқиға 2009 жылы болды. Баршаға мәлім 2020 жылдың қаңтарынан бастап адам өліміне әкеліп соғатын жол апаттарына кінәлілерге қатысты жаза күшейтілген болатын. Бірақ бұл жолы судья шешімді ескі заң жобасы сүйеніп шығарғанын мәлімдеді. Жанат Көшкінбай, Мирват Жақпар, Рустам Жумашев, ТДК Ақырғы телеарнасы. Орал қаласында полиция қызметкеріне күш қолданған күдікті ұсталды. Наурыздың 10 күні сағат 2:23 кезінде Орал қаласы полиция бөлімінің 102 кезекші операторына белгісіз әйел хабарласып көмек сұрайды. Хабар түскен бойда оқиға орнына Орал қаласы полиция басқармасы учаскелік полиция инспекторы полиция аға лейтенанты Қайрат Тұрсынғалиев келіп жетеді. Шақыртуға аттанған учаскелік полиция инспекторы 1983 жылғы туылған ер адамды ұстау кезінде ол қарсылық білдіріп, учаскелік полиция инспекторының ыйық тұсынан ас үйіп шағымен жарақат келтіреді. Бірақ бәрбір полиция қызметкері бұзақының сытылып кетуіне жол бермей қолға түсірді. Десе де полиция қызметкерлері бұзақыны қолға түсірді. Сараптама нәтижесін сәйкес оның жеңіл дәрежедегі мас күйде екендігі анықталды. Қазір уақытта осы факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 380 бабының 1-ші бөлімі сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдар басталды. Орал қаласы Сарыарқа ауданының тұрғындары балаларымызды мектепке жібермейміз деп шу шығарды. Ашынған халық тіпті қажет болса наразылық шеруіне шығамыз дегенді де айтты. Халықтың осынша ашынуына аудандағы ми батпақ себеп болып отыр. Аяқтары балшыққа малтығып, бала шағасы мектепке жете алмай, батпақтап жатырған халық қала билігін ұстап отырғандар осы батпақта көрсін, келсін ортамызға деп талап етті. Абырой болғанда жиналған халықпен кездесуге барған арна тілшілері, арыз шағымдарыңызды билікке жеткіземіз, сабыр сақтаңыз деп басу айтып қайтты. Халықты мұндай жылы сөзге қанша күн алданып отырарын бір құдай біледі. Ашынған аналардың базынасын арна тілшісі жеткізіп көрсін. Орал қаласы Сарыарқа ауданының тұрғындары аяқтарынан саз кешіп, балшыққа мал тығып жүр. Үлкендері өпірімдеп саз балшықтан аман шығып жететін жеріне жетіп жүр, ал әлсіз балашаға діттеген жеріне жете алмай, талай мый батпаққа омақаса құлапты. Мектепке баруы керек бала үстері малмандай су болып үйлеріне қайтқан кездерде болған. Әптен ашынған халық балаларымызды мектепке жібермейміз деп шорт кесті. Арқаларына добалдай сөмке асынған балалар аяқтарын балшықтан ала алмайды. Егер осылай жалғасса, баламызды мектеп жібермейміз деп шулады. Айнала толған су, мына балалар түгел, мына үлкен кісілер жүре алмайды. Аяқтарын балшыққа батып осы, мына сөмкелерін арқалап азар келді мына балалар. Мына әкімдер жол салып берсінші хотя бы, мына биыл салады деп қалды тағы. Биыл былтыр салады деп, биыл тағы салады деп білмеймін ол. Мынау вообще қиын ма? Қайта біздікі шамалы ғой, мына басқа көшелер бар вообще. Балшық деген жаман. Постоянно жиналамыз, ешқандай нәтиже жоқ. Жолды болса, міне көріп отырсыздар қандай екен халықтың жағдайын. Қалай міне резиновый етікпен февральдан бастап жүрміз мінекей. Осы күз болса, көктем болса, осылай мінекей жағдайымыз осы. Балалар құлап атыр да, жүлкен ересек адамдар да құлап атыр. Халық әбден ашынған. Тіпті ашынғандары сондай бұл жағдай қашанға дейін созылады деп бізді жағамыздан алды. Біз өзіміздің тек журналист екенімізді ғана айтып, билікке базыналарымызды жеткіземіз деп азарға тұлдық. Ашынбағанда қайтсын. Ай сайын бәленбай мыңдап табыс салығын, көлік салығын, жер салығын төлеп отырмыз. Ақшаның бәрі қайда кетіп жатыр деп сілкінді жиналғандар. Біздер бұл жағы жүрі свайо. Но мұна балдар, жас балдар. Кентай балдар. Кентай балдар. Қолға мектепте кел алмайды. Келсе кет алмайды. Ал, сендерден пайда бар ма осы осы интервью алып атсын? Бұдыр да алып кеттіңіз ғой. Осыдан бұйыл жасамаса, бәріміз қалық болып шығамыз. Атса ат, қамаса қамаса. Елбасына жібереміз қағазды.
Журналистер бұл мәселені бірінші рет айтып отырған жоқ. Мезгіл сайын айналып соғатын тақырыптың бірі осы. Көктеммен күздегі батпақ, балшыққа малынған бала шағаның жыры. Біз де айтуға шаршамаймыз, билікте әне-міне жасаймыз, әні кетті, міні кетті деп уәде беруге шаршамайды. Сарыарқа ауданына қарасты да осыған ұқсас жауап естідік. Біз бөлімнен қаражат сұратып отырып, осы қаражат бөлінеді деп есептеп отыр. Біз деген мына сметалық құжаттаманың несі сомасы өте үлкен болғасын 3 миллиардтан астам, сондықтан 3 кезеңге бөліп отыр. Бірінші кезеңде жаңағы маршрут жүретін автобустар жүретін көшелер және де мына школ сондай мекемелер орналасқан көшелерді бірінші кезекте салынатын болады. Сарыарқа ауданы бойынша 50 көше бар. Соның алтауы әлеуметтік маңызды көшелер қатарына жатады. Яғни мектеп бар, автобус жүретін көше дегендей. Бірінші кезеңде осы көшелерге жол салу жоспарланып қойған. Ал ол жоспардың қашан жүзеге асарын ешкім дөп басып айта алмады. Жанат Көшкінбай, Мирлан Жақпар, Рустам Жұмашев, ТДК Ақтөбе телеарнасы. Сырқаты сирек кездесетін Бейсенбайұлы Әділханның ата-анасы қазақстандықтардан көмек сұрайды. 10 жастағы жеткіншектің сүйектері морт сынады. Осы кезге дейін Әділхан 18 мәрте ота жасатып, өмір үшін күресіп келеді. Көп балалы отбасында тәрбиеленіп жатқан баланың сүйектері сынбас үшін наурыздың 25-сінде Нұрсұлтан қаласына барып 3 күн система алуы керек. Ал бұл екпенің құны 150 мың теңгені құрайды. Денсаулығына байланысты оқыс қозғала алмай, бірақ келешекте сахнада ән айтуды армандап жүрген Әділхан мен арна тілшісі кездесті. Толығырақ Ажар Хамитова материалында. Бұл 10 жасар Әділхан Бейсенбайұлы баланың сүйектері шорт сынатын болғасын дәрігерлер остеогенездің 3-ші түрі деп диагноз қойған. Осы дерттің кесірінен Әділхан өзге балалар секілді аулада асыр салып ойнап, мектепке өз аяғымен барып, тіпті өзіне қызмет көрсете алмайды. Оған үнемі ересектердің көмегі керек. 10 жасқа дейін Әділхан 18 мәрте түрлі ота жасатып, өмір үшін күресіп келеді. Міне келгеннен 3 диагноз бар. 3 диагнозының сол осы основной осы диагнозын біз емдеп жатырмыз. Дерті сирек кездесетін баланың ата-анасы ұлын емдету үшін ақылы клиникалардың қызметіне жүгінген. Олар 2 жылдан бері Астанадағы емдеу мекемелерінде тиісті ем-дом қабылдауда. Әрбір системаның құны 150 мың теңгені құрайды. 2 ай сайын Әділхан Астанаға барып, екпе салдыртуы керек. Көп балалы отбасы бар табысын Әділханның еміне жұмсап отыр. Біз 2 ай сайын бұл баланың қолын аламыз. Помидранат дейді. Бұл помидранат жаңа сүйектің қатаюына. Сүйектің қатаю. Ол сүйек жағы деформация береді укол алмасақ. Енді біз кеше күні кеше келдік, март февральда операциясына барып келдік жағы. Енді уколына шақыртып атыпызды. Сол уколының өзінің ақшасы жаңа 750 мың. Біз енді жолымен жаңа несімен 250 мың сұрамыз. Сирек дертке шалдыққан баланың денсаулығы жайлы облыстық денсаулық сақтау басқармасының мамандарынан сұрадық. Дәрігерлер сирек кездесетін дәріні мәслихаттың шешімімен сатып алу үшін бюджеттен қаражат бөлінгендігін айтады. Август айында ұсыныс енгізілді мәслихаттың жаңағы шешіміне. Содан кейін 2019 декабрь айында жаңағы шешім қабылданып, бұл бала жаңағы осы жылға 2020 жылға толық осы помидорон кислотасымен жаңа қышқылымен толық қамтамасыз етіледі. Бір жылдық жаңа көлемі сатып алынып қойылды. Бүгінгі күнде енді препарат бар. Бізде жергілікті медициналық ұйымға барып, жаңа 6-шы қалалық емханаға барып, жаңа учаскелік дәрігерден направление алып, рецепт қабылдауға болады алуға.
Сырқатына қарамастан Әділхан сабағын үйде оқып білім алады. Ол келешекте дертінен айығып, әнші болуды армандайды. Білгенім батырыға бабамнан, жүргенім жайық жағасы. Өнеріме өнерім жолында алатын лайық бағасы. Қалаға қарасты Серебряков ауылында пәтер жалдап тұратын отбасы баласын емдету үшін жомарт жандардан көмек қолын созуды сұрайды. Көп балалы жанияға қол үшін беремін деп ниет танытсаңыздар, Әділханның анасы Ләззат ханымға 8775-657-77 нөмірі бойынша хабарласуға болады. Тажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК Ақыры телеарнасы. Қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына орай Орал қаласында Абай оқулары өтті. Аталмыш сайысқа қалалық аула клубтардың тәрбиеленушілері қатысқан еді. 18 өрен сайыстың алғашқы кезінде ақынның өлеңдерін мәнерлеп нақыштаса, екінші кезеңде қара сөздерді жатқа оқып, білімдерін ортаға салды. Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына орай Орал қаласының мәдени және тілдерді дамыту бөлімінің мәдени ағарту бірлестігінің ұйымдастыруымен Абайды асыл сөзді оқысаң Абайды оқы ерінде атты қалалық байқау өздіріліп отыр. Бұл байқауға 15 балалар аула клубтары мен 3 комьюнити орталықтарынан балғындар қатысуда. Байқау екі кезеңнен тұрады. Орал қаласында Нұрай Темірғали есімді бойжеткен тұрады. Бұл қыздың өзгелерден айырмашылығы бойжеткен ерікті түрде қоршаған ортаны, құстарды қорғаумен айналысып жүр. Қыста құстарға жемсауыттар қояды, ұя орнатады. Былайша айтқанда құс біткенді қамқорлығына алған ба дерсің. Нұрай Темірғалидің бұл тірлікпен айналысқанына 2 жылдай уақыт болған. Ешкімнен ештеңе күтпей, ешқандай ақша дәметпей, табиғатқа қамқор болып жүрген қаршадай қыздың тірлігіне сүйсінбеген жан қалмаған. Ал сіз қоғамға қандай пайда тигізіп жүрсіз? Осы сұраққа жауап іздеп көрдіңіз бе? Биылғы жыл волонтерлер жылы деп жарияланғаны белгілі. Осы жылдың аясында елге жұртқа пайдалы бір іс тындыруға кім кедергі? Біздің арнаның тілшісі Жанат Көшкінбай волонтерлер жылы аясында қаламыздағы ең ерекше волонтер Нұрай Темірғалимен сұхбаттасып қайтты. Бұл Орал қаласындағы мәдениет және демалыс саябағы. Бұл жер адамдардың сүйікті демалыс орны. Бірақ осы демалыс орны үшін пайдам тисін дейтін адамдар аз. Бірақ бар, сондай жандардың бірі Нұрай Темірғали. Нұрай осы саябақта дізіліп тұрған ұялар мен жемсауыттарды орнатушы волонтер. Табиғатқа, құстарға деген жанашырлығы осы істі бастауына себепші болған. Биылғы жыл ресми түрде волонтерлер жылы деп жарияланды. Ал біздің Нұрай бұл игі дәстүрді ешқандай президенттің тапсырмасын күтпей-ақ бастап кеткен жандарды. Құрметті телекөрермендер, мен сіздерді жас волонтер Нұрай Темірғалимен таныстырғым келеді. Нұрай Темірғалиді жалпы әлеуметтік желіде көбі таниды. Бірақ біздің телекөрермендеріміздің ішінде білмейтіні бар шығар. Жас та болса, бүгінгі таңда өте сауапты іспен айналысып жүрген біздің жас волонтеріміздің бірі. Нұрай, осы жолға қалай келдің? Кім ықпал етті саған? Осы жолға келуіме негізі әкем және де осы оқып жатырған Құстар біздің досымыз деген кітап әсер етті. Біз туған күннің тойланмауына ақылдасқан болатынбыз. Мамам, әкем, мен үшеуміз отырған кезде, 13-90 ғой туған күн. Сол кезде бір ой тастадым. Мен туған күнді тойламайым деген. Әкем шошып кетті, не үшін тойламайсың, бір ренжітті ме, немесе достарың жоқ па деп айттым. Достар табылады әкеден. Бірақ біз туған күніміздің өзі жылына бір рет келеді. Сол бір рет біз осы дүниеге келгенімізге неге рахмет айтпасқа деп, осындай жақсылық неге істемеске деп. Сосын ой тастады маған. Жетімдер үйіне бару керек пе, немесе қарттар үйіне бару керек пе деген сияқты. Мен ойлана келе айттым. Не үшін жетімдер үйі мен қарттар үйі? Өйткені онда біз тамақ береміз, бірақ ол қуаныштың өзі бір күнге созылады. Әр кетсе бір сағатқа созылады. Сосын айттым, мен жақсылық жасағым келеді, оның арты жалғасып кететіндей. Сөйтіп ойлана келе біз құстарға көмек берсек деген шешімге келдік. Міне осылайша туған күн тойланбай, оның орнына құстарға қамқорлық жасау идеясы келген. Осының арқасында қазір Орал қаласындағы мәдениет және демалыс саябағында Нұрай Темірғали орнатқан жемсауыттар мен ұялар бар. Қаршадай қыздың табиғатқа деген, құстарға деген жанашырлығы үлкен сауапты іске ұласып отыр. Ұя және жемсауыт орнаттық біз. Жемсауыттың айырмашылығы ол, онда біз жемсаламыз, ұяда ол енді білесіздер, ағашта тұрады. Біз ең бірінші 17 жасыма толуыма орай 17 ұя жемсауыт жасаттық.
Нұрай Темірғали көпке үлгі. Әр жас осылайша қоршаған ортаға пайдам тисін деген мақсат қойса, несі жаман? Волонтерлер жылын пайдаланып, қоғамға пайдалы болуға тырысайық. Волонтерлік іс жаспен өлшенбейді. Қайырымдылық жасаймын деген адамның жасына да, жағдайына да шектеу қойылмаған. Батыс Қазақстан облысында дәл қазіргі сәтте 5000-нан астам волонтер ресми тіркелген. Волонтерліктің түбі адамға, қоғамға пайданды тегіз деген үгітте жатыр. Волонтер07.кз дейтін сайтымыз ашылды. Бұл сайт дейтін волонтерлар мен волонтерлік көмекке мұқтаж жандарды бір арнаға тоғыстыратын, яғни қажеттіліктеріне байланысты жұмыс жасатуға ыңғайландырылған сайт болып табылады. Бұл жерде яғни волонтерлар өздерінің көмектерін ұсынса, волонтерлікті қажет еткен жандар өздеріне қажетті жұмысты сол жерге орналастырады. Әр істің шикі түсі болады ғой. Биылғы волонтерлер ісінде де піспей, жетілмей жатырған тұстары баршылық. Атап айтсақ, бұл жұмыс әлі жүйеленбеген. Әр сала бойынша жауапты мамандар жоқ. Мысалы, сіз белгілі бір сала бойынша волонтер боламын деп шешсеңіз, кімге бару керек? Қайда бару керек деген сұрақпен бас қатырасыз. Ал бұл іс әлі жүйеленбей отыр. Мәдениет саласы, денсаулық саласы болсын, әр саланың өзінің жауапты мамандары бекітілмеген дейді бізбен сұхбаттасқан Айболат Құрымбаев. Мысалы, Асыл Мұра деген ол тікелей жаңағы мәдениет басқармасына тиесілі, бірақ өкінішке орай әлінгі дейін біздер естіп отырған жоқ, солар не істейін деп отырғанда. Енді таза әлем деген бар, ол жаңағы экология бағытында, оған енді экология департаменті экологтардың слетін өткізді, бірақ ары қарай қалай қаржы бөлініп, қалай жұмыс жасайтын, былай айтқанда профильдік басқармалар қалай жұмыс жасайтын белгісіз болып отыр. Бүгінде Қазақстанда волонтерлік кеңінен насихатталып жүр, бірақ қазір күтіліп жүрген волонтерлік біздің Қазақ даласына бүгін келген жоқ. Біздің бабаларымыз ежелден волонтер болған, асарлатып үй салған, жоқ жітігіне жылу жинаған. Жетімін қаңғытпаған, жесірін жылатпаған біздің бабаларымыз үшін ерікті түрде жоқ жітікке көмектесу, жетім жесірді бауырына басу табиғатынан бар нәрсе. Бірақ мұны біздің бабаларымыз волонтерлік демей, обал, сауап деген екі ақ сөзге сыйғызған. Біреудің обалына алудан қорққан, керісінше сауабын алуға ынталы болған. Жанат Күшкінбай, Меруат Жағыпбаров, Рустам Жұмашев, ТДК ақырғы телеарнасы. Мечта дүкендер желісінде наурыздың 2-сінен бастап 15-сіне дейін банк арқылы көңілізден шыққан әр табір тауардың құнын артық пайызсыз, қосымша құнсыз бөліп төлеуге болады. Сондай-ақ дүкен сөресінен әрбір екінші тауарға 20%, үшінші тауардың 50%, төртінші тауардың 80% құнын сыйға алудан қапы қалмаңыздар. Акция барлық тауарға арналған. Мечта дүкендер желісі отбасы бюджетін үнемдеуге атсалысатын арнай акцияны ұйымдастырып отыр. Мечтадан екінші тауарға 20%, үшінші тауардың 50%, төртінші тауардың 80% құнын сыйға алуға болады. Сонымен қоса дүкен сөресінде тұрған теледидар, кір жуатын машина, тоңғастығыш, ас үйге қажетті техника, ұялы телефондар мен компьютерлердің құнын банк арқылы бірнеше айға бөліп төлеуге болады. Аталмыш акция наурыздың 2-сінен басталып 15-сіне дейін жалғаспақ. Уважаемые жители и гости города, құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, тиімді шарттар мен сапалы техниканы сатып алудан қапы қалмаңыздар. Мечта дүкендер желісінде Каспи банк арқылы кез келген тауардың құнын бірнеше айға бөліп төлеуге болады. Артық пайызсыз, қосымша құнсыз. Сондай-ақ дүкен сөресінен сатып алған екінші тауарыңызға 20%, үшінші тауарыңызға 50%, төртінші тауарға 80% жеңілдік қарастырылған. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Азиз сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 10-1 мекенжайында асыға күтеді. Көктемгі жеңілдіктерден қап қалмаңыздар. Кешкі жаңалығымыздың соңын ауа райы мәліметімен жалғасақ. Осы аптада өңірімізде жылы ауа райы күтілмек. Айталық алдағы 3 күнде аздаған жаңбыр болуы ықтимал. Сондай-ақ оңтүстік батыстан соққан желдің жылдамдығы секундына 15-20 метрге дейін жетеді. Ауа температурасы түнде 5 градус салқын болса, күндіз 5-10 градус жылы болмақ. 12-ші, 13-ші, 14-ші наурызда облысымыз бойынша аздаған жаңбырлар күтіледі. 13-ші, 14-ші наурыз оңтүстік батыстан соққан желдің жылдамдығы кей жерлерде 15-20 метр секундқа дейін жетеді. Ауа температурасы түнде 0-ден 5 градусқа дейін жылы, күндіз 5-10 градусқа дейін жылылық болады. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден tdk42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын tdk42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше.